Чемпиондар Лигасының іріктеу кезеңіндегі Астана Метюланд арасында өткен матчта қазақстандық клуб өз алаңында 2-1 есебімен жеңіске жетті. Елордалық ұжым Метюланд командасына қарсы алғашқы ойынды өз алаңында Астана Арена стадионында өткізгендіктен, әрі Еуроклубтағы тәжірибесі қарсыласына қарағанда көбірек болғандықтан оны футбол мамандары фаворит ретінде көрсеткен болатын. Алайда ойынның алғашқы минуттарында бұл басымдық байқала қойған жоқ. Ара-тұра ұйымдастырылған шабуылдар да нәтижесіз аяқтала берді. Дегенмен астаналық клуб футболшылары бірінші болып есеп ашты. Матчтың 31-ші минутында Венгрия құрамасының жартылай қорғаушысы Ласло Крайнхайслер қарсылас қақпасына гол салды. Ойынның екінші бөлігінде Метюланд футболшылары есеп теңестірді. Гол авторы Норвег Викхейм Густав. Осыдан кейін соңғы минуттарда астаналық футболшы Ласло Крайнхайслер гол соғып, өз алаңында жеңіске жетті. Еске сала кетсек, Астана Метюланд матчы Сочи Олимпиадасының қола жүлдегері Денис Тенді еске алып, бір минут үнсіздікпен басталды. Ал қазақстандық клуб футболшылары арнайы футболкамен алаңға шықты. Қарымта матч тамыздың бірінде Данияда өтеді. Алматы Уақас, жаңалықтар қызметі.